Саламатсыздар ма? Каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге мен осындай ерекше құрақтың тігілу әдісін көрсететін боламын. Алдымен каналыма тіркеліп лайк басып комментарий қалдырып кетіңіздер, немесе дизлайк басып кетіңіздер. Бізге керегі 4 түсті мата, матовый велюр, 4 түсті матовый велюрден мата. Ені, барлығының ені 3 сантиметрді, ұзындығы бола береді. Қысқа ұзын, ол ұзындығы бола береді өздеріңіздің қалауларыңызбен. Егер қысқа бір құрақтардан қалдықтар болса, тастамаңыздар, осынайға пайдаланасыздар. Енді мен бұл жерде сары цвет түсті пайдаландым. Сосын қою, сән не дейді, на цвет жасыл, бұл да жасылға келеді, бірақ қоңыр жасыл деп атаймыз. Бұл да ені 3 сантиметр. Сосын қызыл. Ең бізге керегі қою жасыл түс мата. Бұның да ені 3 сантиметр. Сіздер енді өздеріңіз бояудың үйлесіміне қарай таңдай бересіздер. Қандай үйлесім болса да таңдай бересіздер. Енді мен люкс құрақ, кейбір кісілер құрақтың көрсетіңізші қалай тігеді, қалай болады деп дайректке жазып, неме YouTube каналыма жазып жатқан кісілер бар. Сол кісілерге бойынша кішігірім мастер-класс, осы құраққа мастер-класс жүргізейін деп жатырмын. Табандыққа мен мынандай мата алдым. Ені 22-де 22, ені 22-де 22 болады. Ортасын міндетті түрде сызғышпен келтіріп аласыздар, сызып аласыздар. Ортасына атлас пайдаланам. Астарын міндетті түрде флизеленмен жапсырып аласыздар. Өйткені бұл атлас жең жұқа болады, әрі сетінегіш келеді, сондықтан міндетті түрде флизелен жапсырасыздар атлас матаға. Желательно осындай жұмсақ, ортасына жылтырақ маталар, айна мата деп жатады, солардың барлығына флизелен жапсырған дұрыс. Бұны біз ортасына, бұның ені 4,5-да 4,5, 4,5-да 4,5. Мен алдыңғы видеоларымды көрсеңіздер, ішінде тырнақ құрақ деген мастер-класс бар. Соған кірсеңіздер, осындағы тігіс дәл сол тәсіл, сол тырнақ құрақ тігіс болып тігіледі. Ортасына қоямыз бұны. 4 бұрышын мына сызып алған ручканың 4 бұрышына 4 бұрышын келтіріп аласыздар. Әйтпесе құрақтарыңыз қисық шығады. 4 жағын бетіп машинкамен тігіп аласыздар. Сосын 5-те 5 ені 16 дана бізге керек болады. Бұны қазір көрсетемін. Бұл мынандай бұрыштарына қойып шығуға. Бұл 5-те 5 болады. Бірақ бұның да міндетті түрде астарын флизеленмен жапсырып аласыздар. Атластың шетінен лапкының бойымен аламыз. Егер лапқылеріңіз жеңішке болса, бойымен ала беріңіздер. Егер лапқы жалпақ болса, сәл ортасынан мына жерінен белгі салып, етіп сызып алып, бетіп тігіп алып кетуге болады. Шыпты міндетті түрде тартып отырыңыздар, әйтпесе қысқа алау болса шығып кету мүмкін. Бір жүргізіп аласыздар, артқа қарай. Алдыға. Қадамын 2-ке қойып алуды ұмытып кетпеңіздер. Төрт жағын тігіп аламыз. Артылған жіптерін қиып отырыңыздар. Сол кезде құрақтарыңызға кедергі жасамайтын болады. Артқа жүресіздер. Енді қадамды 3-ке қойып алуларыңызға болады. Қызыл лентадан бастаймын.
Лентаның түгін төмен қаратып отыруды ұмытып кетпеңіздер. Барлық құрақта лента түгі төмен қарап тұрады. Міндетті түрде шамалы 1 мм-дей мынандай кішкентай шетіне шығарып отырасыздар. Тіккен кезде лентаны қойған кезде сәл асырып қоясыздар. Бейтіп тақап қоймаңыздар, өйткені жыртылып сөгіліп кету қаупі бар. Сондықтан лентаны қоятын кезде сәл мынандай қылып асырып қойып отырасыздар. Мінекей, көрдіңіздер ме? Артқа шамалы жүреміз. Менің осы тігіп отырған почеркімді көріп, кейбір кісілер маған сіз Гүлстан Жандосқызының шәкірт екенсіз ғой, Гүлстан Жандосқызының тіккен көрпешесі ғой деп маған сұрақ қойып жатыр. Иә, мен Гүлстан Жандосқызының шәкіртімін, сол кісіден сабақ дәріс алғанмын. Сол кісі қалай үйретті, дәл сол тәсілмен тігіп келе жатырмын. Негізі өзім алдыңғы видеоларымды көрсеңіздер, бұрыннан тігуін тігемін, бірақ любитель болып тігетінмін. Гүлстан Жандосқызынан сабақ алғалы, сол кісінің почеркімен барлық жұмыстарымды сол кісінің почеркімен тігемін. Артқа қарай жүріп кесіп аласыздар. Міне, осылай болды. Енді үшінші қатарында осы қызылмен тігіп өтесіздер. Дәл осы көрпеге маған көп заказдар түсіп жатыр. Өйткені түсі, расцветкілері әдемі келеді, үйлеседі деп жатады. Мен де Гүлстан Жандосқызынан сабақ алғанда дәл осы түсті, сол кісінің таңдаған түсі маған кәдімгідей көңіліме ұнап, бірыңғай осы көрпешені мен бірінші дегенде бірден осы көрпешені тігіп кеткенмін. Сондықтан маған осы құрақ, именно осы құрақ маған ыстық көрінеді. Енді жасыл, қою жасыл. Сәл алдыға қойып отырасыздар. Ол жерде тәсіл негізі жіпті үзбей тігу деген әдісті мен сол кісіден, Гүлстан Жандосқызынан үйренген болатынмын. Алдында мен әр тіккен сайын инені шығарып, жіпті үзіп сөйтіп отыратындығымын. Тырнасына мынаны пайдаланамыз. Жаймен шетіне бұлай бір тігіп аламыз. Бұрышын туралап, осы бұрышымен қоясыздар. Осылай бұрышына қоясыздар. Мына бұрышынан мына жерге дейін тігіп өтесіздер. Ортасын, міндетті түрде мұнарасын. Егер жаңадан үйреніп жатқан кісілер болса, бірінші бейтіп ручкамен ортасын белгілеп алыңыздар былай. Немесе мына ажыны сызғышпен сызып алсаңыздар да болады. Сызғышпен бейтіп сызып алып отырсаңыздар да болады. Сөк кезде құрақтарыңыз нелеріңіз қисық шықпайтын. Тігістің үстімен тігіп өтіңіздер. Артқа жүреміз.
қайырып аласыздар да. Екіншісінде сызып алыңыздар. Әттең қолдарыңыз жаттығып кеткенше сызып отырыңыздар. Сол кезде құрақтарыңызды түзу тігіп үйренесіздер. Мінекейіңіз. Сәл артқа жүрейік. Әр тіккен сайын қадағалап отырасыздар. Мына бұрышқа сәйкес келіп тұру керек. Үстінде қойған мына бұрышқа сәйкес келіп отыру керек. Сол кезде құрақтарыңыз мінсіз болып шығады. Мінекейіңіз. Тура келді. Енді мына тұсты пайдаланамыз.
Айналасының барлығын тігіп өтеміз. Мына артық шетінің барлығын қиып аламыз. Міне осындай құрақ шықты. Бұл құрақтың көрсеткім келгені цветтің, бояудың үйлесімділігі. Енді астары мынандай болады, үзбей тігіледі барлық жерінде. Бұл құрақты, бұл көрпешеден кәдімгі люкс құрақ көрпешелерін шығаруға болады. Әртүрлі форматта жасауларыңызға болады. Дәл осындай қылып тігіп, мынандай жасылдарын біріне-бірін қатар қойып тігулеріңізге болады. Немесе ортасына құдық құрақ, немесе тағы да басқа жаңағы Версаче құрақтарын жасауларыңызға болады. Сосын тағы да бұның бір түсі бар. Мысалы, мына беті ғана жасыл болып тұр ғой. Екінші бетінде, мына бетінде жасылғып, екі жағын қатар жасылғып, мына екеуін осындай цвет қылсаңыздар, ол кезде ортасына құдық құрақпен бетіп қоюларыңызға болады. Видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер, немесе дизлайк басып кетіңіздер. Әрине міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер. Сіздермен бірге болған Серікгүл Медетбайқызы. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.